Соңғы жаңалық Кентау қаласынан. Кентау қаласында Қаратау Тәжі әдеби бірлестігінде кентаулық ақын жазушылардың өлкетану мұражайы ашылды. Онда кенді шаһардағы ақын жазушылардың шығармалары қойылды. Сонымен қатар бір ай бұрынғы басталған ақындар мүшәйрасы қорытындысы өткізілді. Толығырақ тілші материалынан. Құрылғанына 10 жыл толып отырған кентаулық ақын жазушылардың Рахым Қажы Балабиев басқарған Қаратау Тәжі әдеби бірлестігі осы жылдар ішінде 30 мүшайра өткізген. Өткен жылдың Қазақстан тәуелсіздігінің 22 жылдығына орай 15 қараша 15 желтоқсан аралығында жарияланған тәуелсіздік билер атты мүшайраның қорытындысы да қорытылды. Кенді шаһарында 30-ға тарта ақын жазушылар бар. Әдеби жанашырларының шығармаларын бір жерге ұштастырып осы әдеби бірлестіктен мұражай ашылды. Ақын Рахым Қажы Балабиев атамыздың өзінің жарыққа шыққан 15 кітабы үлгі осы сөреге жинақталған, және онымен қоса ақынның шығармаларына енген жинақтар бар. 7 жинаққа ол кісінің еңбектері енген, және осы ақынымыз туралы 3 кітап шыққан. Біреуі халықаралық үздік жандар энциклопедиясына енген ол кісі, екінші Қаратау Қыраны атты жақында тұсаукесері болып өтті. Сосын енді жақында тағы Теріске тарланы деген бұл кісінің өзі туралы кітап шығады. Осының бәрін ойластырып, бір осы ақын жазушылардың Кентаудағы мұражай етіп ашпақшымыз өлкетану келешекте. Өйткені себебі біздің кентаулық ақын жазушыларымыздың 30-ға таман ақын жазушыларымыз бар. Оның ішінде Балабиевтің 15 кітабы болса, Қасымбек Дәрібаевтың 3 кітабы, Жандарғали Алдабергеновтің 3 кітабы, Есенбайтұлының 7 кітабы, Есқара Тоқтасынұлының 10 кітабы, тағы басқалардың бірнеше кітаптары бар. Осы ақын жазушылардың кітаптарын қазір жинақтап қойып жатырмыз. Аталмыш мұражай Қаратау Тәжі әдеби бірлестігінің ішінен ашылды. Алдағы уақытта ақындар мұражайын кеңейтеміз дейді ұйымдастырушылар. 2004 жылы құрылған Қаратау Тәжі әдеби бірлестігін басқарып отырған Кентау қаласының құрметті азаматы ақын Қажы Рахым Балабиевтің де шығармалары орасан зор. Жақында қала облыс көлемінде Рахым атамыз жайында Қаратау Қыраны атты кітап жарық көрді. Сонымен қатар ақын атамыз жайында Теріскей тарланы, халықаралық үздік энциклопедиясы атты кітаптар бар. Мынау Қаратау Тәжі әдеби бірлестігі қайтадан өткен жылы жекеменшік өзіміздің жайымызды алып белгілеп, осы офисті ашып, осы Қаратау Тәжі бірлестігі етіп құрдық. Өзі негізгі біздің әдеби шығармашылық бірлестігіміз 2004 жылы құрылған. Оған қазір 10 жыл болды. Сол жақында ғана осы өздерің білесіндер тәуелсіздік билер атты, мынау тәуелсіздік күніне байланысты мүшәйре өткіздік. Халықтар жақсы қабылдады оны. Мүшәйре сонда жақсы тартымды өтті. Бәрі ризашылық білдірді. Аталмыш мүшәйраға 20-дан астам өлеңдер сынға түсті, үздіктер анықталып, марапатқа ие болды. Мүшәйраның мақсаты тәуелсіздік күніне тағзым ету, кентаулық жас ақын жазушыларды, қала жастарын шығармашылыққа баулу. Жанна Әлімбаева, Ержан Бибетов, Абакран Арбайұлы, Тұран Түркістан.